Сосен комбарь. Бавчанта Ригожина. Адилова Мультур. Фамилия. Жер мәселесі бойынша митингге шақырды деген айыппен 15 тәулікке қамалғандарға бір топ белсенді азық-түлік әкелді. Кейбір азық-түлікті уақытша қамау орнының күзетші полициясы кері қайтарды. Не допустили сок. Подумали, что в соке бомба. Он отказал в передаче сока. Ну, вот в связи с тем, что он не знает, что находится внутри. Может, там бомба и так далее. Потому что у них нету элементарной рентгена, ну, спецсредств для проверки, что внутри находится. Но, с другой стороны, мы же не будем взрывать и так далее. Нам это не нужно. Ал Біржан Мұратбеков атты азаматты туыстары кеше жоғалтқан. Оның осы абақтыда жатқанын бүгін біліп, аза кеп тұр екен. Туысы Қанат Қонаевтың айтуынша, Біржанның үйін құқық қорғау қызметкерлері тінтіп, митингке шақыратын үгіт парақшаларын таптық деген. Не үшін салғанын білмейміз, іздеп жүр бүгін таптық. Не үшін отырғызып қойған, айда 15 күнге сатын нетті деп, жауапкершілікке тартылды деп, сол үшін келдік. Туыстары таяуда ғана үйленген Біржан, маусымның ішіне Талдықорғанда өтетін өз тойына үлгермей қала ма деп уайымдайды. Келінді жаңадан түсірдік. Енді тойы болады 3-ші маусым күні. Ал бала 3 күн шығады. Маусымның ішіне тойы болады. Тойы болады. Уже пригласить елме таратып тастадық. Сводка вот это, я так пальчик показываю, чтобы люди знали, когда приходить. Соңғы күндері әлеуметтік желі арқылы көпшілікті жер мәселесіне байланысты митингке шақырды деген айыппен 20-дан астам азамат тұтқындалып, әртүрлі мерзімге қамауға алынды. Асылхан Мамашұлы, Санат Нұрбеков, Азаттық ТВ.